Ұлы Жібек жолы ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мұралар тізіміне енді. Мұндай шешім Катар астанасы Дохада өтіп жатқан Біріккен ұлттар ұйымының білім, ғылым және мәдениет мәселелер жөніндегі комитеттің кезекті сессиясында қабылданды. Еуразия құрлығындағы әйгілі керуен жолын әлемдік мұра қатарына қосу туралы өтінішті Қазақстан, Қытай және Қырғызстан мемлекеттері бірлесе берген. ЮНЕСКО тізіміне Ұлы Жібек жолы бойындағы 33 тарихи ескерткіш енді. Олардың 8-і еліміздің аумағында орналасқан.